Білмеймін, байдан ба жарлыдан, дүниеге туып бір қалдылан, туды да білім деп салдыран, ашылып кең сарай алдынан, жас бала әлкей марғұлан. Жер көктің тарихын қамтыған, талайға теңдерін шандыған, шешем деп тосыннан салдылан, халайық боп қалды таң бұған, жас жігіт әлкей марғұлан. Даланы шарлаған, тау барған, қырлардың қыртысын аударған, қираған құмыраға шыққан шаңдардан, өлген қалалар сырын аңғарған, археолог әлкей марғұлан. Қос күмбез, төрт құлақ тамдардан, сусыз бос қалған аңғардан, құлағы тас болған шалдардан, шымшымдап шындықты зорға алған, тарихшы әлкей марғұлан. Таңбалы жартастың жырынан, қынаның бояуын қорыған, архон жазуын таныған, асқақ зеректік дарыған, филолог әлкей марғұлан. Салтанат салқар көш сабылған, салт сана сәукеле салынған, сан ғасыр күй тартқан, салып ән, хабардар қазақтың заңынан, этнограф әлкей марғұлан. Жолнан жұмбақ тылсым табылған, ашпа шешпе деп олар жалынған, белгісіз мекендер ат айдар тағылған, Радлов, Потанин табынған, географ әлкей марғұлан. Осынша ескіден арғыдан, жаңағы жоқ әмбідан, сөз айтса жұрт тестен тандырған, кеңес сұхбаттың бағын жандырған, шежіре шешен марғұлан. Даусын тарих шаңы қарыған, сонау әлем шарлаған шағынан, жылдардың жүйткіп жалынан, 70-ке киіктей қарғыған, марғасқа маңғаз марғұлан. Маңдайы көлеңке жүрмес маңынан, оқымысты екенін ел айтпай таныған, қазақтың қалың қауымнан, жұлдыздың сәуле жарығынан, құттықтау сәлемін қабыл ал, академик әлкей марғұлан. Авторы Ғафу Қайырбеков.